Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін өтетін тақырыбымыз дүниежүзінің демографиялық проблемалары. Жалпы сабақтың мақсаты демография дегеніміз не? Демографиялық мәселелердің өзектілігі, олардың туу себептері және мәселені шешу. Демография жалпы халық санының өсуі, ұлттың, ұлыстың, этникалық топтың санының құрамы, аумақтық бөлінуі өсуі немесе кемуі. Және тарихи жағдайлармен байланыстыратын әлеуметтік ғылым саласы. Жалпы халықтың орналасуына мынандай фактор әсер етеді. Бірінші, табиғи биологиялық фактор, адамның туу мен өлуі, әлеуметтік экономикалық фактор, халықтың әл-ауқатының денсаулығы, демографиялық фактор, халықтың жастық жыныстық құрамы, некелесу, мәдени әлеуметтік көп балалы болу, әдет-ғұрыптардың сақталуы. Және стихиялық факторлар, халықтың көптеп құрылуы, вирустың таралуы, апаттардың болуы, жер сілкінісі, су тасқыны жатады. Бұл жерлерде көп деген халықтарға жаңағы табиғи апаттар әсер етеді. Жалпы демографиялы дүние жүзінде көп деген мемлекеттерде қазір дүние жүзіне қарап отсаңдар 7,5 миллиардтан астам халық тұрады. Осы әр мемлекеттің халық саны әртүрлі болып келеді. Мысалы, Европада, мысалы, Европаның өзінде халық санының қартаю саны көп. Бұл жерлерде туу саны аз. Бұл жердің мемлекеттерінде халықтың санын көбейту керек деген саясат жүргізіледі. Ал Азия елдерінде халық саны өте тығыз, көп. Мысалы, Қытай мемлекеттерінде Бангладеш 1 километр жерге 1,5-2,000 адамнан кетеді. Және Үндістан мемлекеттерінің халық саны өте көп. Сондықтан бұл жерлерде демографиялық саясаты бір отбасына бір бала деген саясат жүргізеді. Мысалы, Европа елдерін қарап отырсаңдар, картадан көріп отырсаңдар, міне, бұл Европа елдерінің балалары қай мемлекеттер жатады? Міне, Норвегия, Швеция, Финляндия, Польша, Германия, Франция, Ұлыбритания. Бұл жерлерде жаңағы халық санын көбейту керек деген саясат жүргізіліп жатыр қазіргі таңда. Ал енді жалпы дүние жүзі бойынша қазір Қытай мемлекеттерінің 1,5 миллиардтан астам халық. Бұл жердегі мәселе халықтың күн сайын өсуі. Бұл кейбір мемлекеттерде көптеп проблема болып келе жатыр. Бұл жерде халықтың санының өсуі әсіресе дамушы елдерде азық-түліктің тапшылығы және нашар дамыған елдерде тұрмыс деңгейінің төмендеуі жатады. Енді жалпы демографиялық саясатқа келетін болсақ, жаңа айтып отырмыз, әр мемлекеттің саясаты әртүрлі деп отырмыз. Мысалы, Қазақстанға келетін болсақ, бұл жерде халық саны өте аз да, ал жер көлемі өте көп. Бізге 1 километр жерге 5-6 адамнан келіп тұр. Ал бізде ұлттар көп. Мысалы, өзбектерде тұрады, орыстарда тұрады, ұйғырларда, Украин, татарларда тұрады. Бізде халық санын көбейту керек деген саясат жүргізіп. Мысалы, жаңа көп балалы отбасыларға жылдан жылға жаңағы ақшалар қосылып жатыр. Сол сияқты немесе үй беру жағы, немесе пенсияға ерте шығу жағы, сондай сияқты саясат жүргізеді бізде. Ал енді халық санының кемуі, халық саны артуы, мысалы, себептері. Мына жерде жазған өздерің оқып аласыздар, балалар. Енді жалпы демографиялық мәселелер аштықпен күрес бірінші. Екінші, жаппай індеттердің таралуы. Қазір көріп отқандай, бүкіл дүние жүзіне COVID-19-дың өзі бүкіл дүние жүзін тоқтат жаңағы, мысалы, экономикасын басқа нәрселерді көбінесе тоқтатып отыр. Осы мәселелер, мысалы, халық санына да әсер етеді. Қанша адамдар осы аурудан өліп кеткен адамдар бар. Және ғылыми техниканың тез дамуы. Бұл да жаңа халық саны өсуіне әсер етеді. Сонымен қатар, қазіргі кезде Біріккен ұлттар ұйымында дүние жүзінде дамыған 20 елдің
жиырма елдің халық санын көбею керек, жаңа саясат жүргізіп жатыр ғой, халық санын көбейту керек деген саясат жүргізіп жатыр жаңа жиырма елінде. Ал енді дүниежүзінде 85 елде халық санын азайту керек деген саясат жүргізіледі екен Біріккен ұлттар ұйымының жүргізген көрсеткіштерінде. Және Африка, мысалы Африка елдерін қарап отырсаңдар, туу саны да көп, өлу саны да көп. Бұл жерлерде жаңағы халықтан жаңа індеттердің таралуы, гигиеналық талаптардың сәйкес денсаулық сақтау деген жаңа жерде жаңа көрсетіп кеттім. Сол сияқты мемлекеттің даму ерекшеліктеріне де байланысты халық саны дүниежүзінде көптеген проблемалар болып жатыр. Ал енді балалар сабақ түсінікті болса, кері байланыс жүргізсек, енді жалпы демография дегеніміз не? Бірінші мәселе. Екінші, дүниежүзіне демография проблемаларды неге дүниежүзінің проблема ғып қойған демографияны? Екінші, Европа елдерінің саясаты қандай, Азия елдеріндегі демографиялық саясат қандай? Соған жауап берсеңіздер. Жақсы сау болыңыздар, балалар.